Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге шарлотка пирогының рецептісімен бөлісетін боламын. Пирог өте дәмді, жұпар иісті болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дайындау үшін қажетті ингредиенттер: 5 дана жұмыртқа, 200 грамм шекер, 200 грамм ұн, 3-4 дана алма, 1 шай қасық қопсытқыш, ванилин, корица, шымшым тұз. Құрғақ ыдысқа жұмыртқа, шекер, тұз салып, миксермен жақсылап 2 есе үлкейгенше араластырамыз. Миксермен араластырғанда баяу жылдамдықпен бастап, кейіннен жылдамдықты күшейтеміз. Шамамен 10 минуттай миксерлейтін боламыз. Ұнға қопсытқыш, ванилинді қосамыз. Ұнды електен өткізіп, 3 этаппен бөліп салатын боламыз. Венчикпен төменнен жоғары қарай араластырамыз. Формамызға пергамент қағазын салып, болмаса формамыздың ішін майлап аламыз. Қамырды формаға құямыз. Енді алмаларды тазалап, орташа бөліктерге бөлетін боламыз. Енді осы алмаларды формадағы қамырдың үстіне әдемілеп, сәндеп салып шығамыз. Үстіне корица себеміз. Бірақ бұл міндетті емес. 180 градуста қызып тұрған пешке 40 минутқа жібереміз. Дайын болғандығын ағаш таяқшамен тексереміз. Егер таяқша құрғақ болып шықса, пирогтың піскендігін білдіреді. Дайын болған пирогтың үстіне әсемдік үшін қант ұнтағын себеміз. Шарлотка пирогы өте дәмді, жұмсақ, керемет болып шығады. Астарыңыз дәмді болсын. Видео ұнаса, лайк басыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге қалдырыңыздар. Жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп қойыңыздар. Келесі кездескенше.